Ассалаумағалейкум, достар. Бұл видеода TD Ameritrade брокерлік компаниясының TOS деп аталынатын, қысқаша айтқанда, иә, Thinkorswim сауда жасау платформасын жүктеу бойынша нұсқаулық жүргізілетін болады. Алдымен сілтемемен браузерге кіреміз. Бұл сілтемені мен осы видеоның астына описаниеға қоятын боламын. Мінекей, сілтеме арқылы кіргеннен кейін мына жерде Thinkorswim Desktop деген боялып тұрады, иә? Яғни Download Now дегенді басамыз. Осы Download Now'ды басқаннан кейін қай жерге жүктейсіз, сол папканы сіздер өздеріңіз бағыттасаңыздар болады, немесе өздеріңізде загрузки бөлімінде тұруы мүмкін, иә? Және одан кейін сохранить дегенді басатын болсаңыздар, мынандай программа сохранить етіледі сіздерде. Қазір мен сохранитті баспаймын, менде уже сақталған, иә? Яғни сақтап болғаннан кейін осы загрузки папкасына кіреміз. Мінекей, программа жүктелген, Thinkorswim деп тұр, иә? Осы программаның үстіне 2 рет жылдам басамыз. Мінекей, жүктеуге дайындық жүргізіліп жатыр. Күту керек шамалы уақыт, иә? Шамалы уақыт күтеміз. Мінекей, енді тілді таңда дейді. Біз енді English, иә, ағылшын тілін таңдаймыз, өйткені бұл жерде тек қана қытай тілі, жапон тілі бар, иә. Окейді басамыз. Окейді басқаннан кейін мінекей уже платформаны жүктеуге дайындық жүріп жатыр, иә. Қош келіпсіздер деген приветствие келіп тұр. Next'ті басамыз. Одан да ары қарай тағы да Next'ті басамыз. Сіздің компьютеріңізге осы бағдарламаны жүктеуге рұқсат бересіз бе деп тұр. Да дейміз. Лицензиялық келісім, бұл енді қаржылық саласында болғаннан кейін сіздерге ескертіп жатыр, иә, что жаңағы қауіпті деген сияқты, иә. Яғни сіздер базалық білімсіз ешқандай жаңағы шынайы саудаға кіріспеңіз деген сияқты сондай келісімдер болады, иә. Next деген басамыз. Мына жерде ешқандай еш нәрсені өзгертпейміз. Тағы да Next'ті басамыз. Енді тағы да күту керек болады. Программа жүктеліп жатыр. Мінекей, программа жүктеліп болды. Мына жерде финишті бассақ, қазір сол платформаны сізге ашып береді. Мінекей, рабочий столдан мынандай значокпен тұрады. TOS платформасы, сауда жасау платформасы, яғни Thinkorswim деген, иә? Ойлан да сүңгі деген білдіреді ғой енді саудаға. Ойланып барып сүңгі деген сөз да, дословно аударған кезде. Дайындық жүріп жатыр, мінекей жүктелуге. Мінекей, платформа жүктеліп болған соң осындай ұяшық шығады сіздерге. Енді бұл сауда жасау платформасына кіру үшін логин мен пароль қажет болады. Оны мен келесі видеода көрсетемін, иә, логин мен парольді қалай алу керек екенін.